Сәлем достар! Каналыма, видеома қош келдіңіздер. Ең алдымен тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар, достар. Бұл менің алғашқы сериалым. Кино түсірейін деген, бірақ кино қиын екен, сол үшін кешірім сұраймын. Ал ендеше, ал сіздер тіркеліп, лайк басып, комментария жазуды ұмытпаңыздар. Ал ендеше көп созбай бастаймыз. Кеттік. Ах, ертерек тұру керек. Сабақ таңғы 7-де басталады. Светті қосайын, не сабағыма жиналайын. Бүгін бізде мынандай-мынандай сабақтар болады. Ах, тезірек өзгеріп кетсем ғой, шіркін. Класстағы қыздардан крутой болып жүретін едім ғой. Жарайды, кеттім. Бір нәрсе жеп алу керек қой. Ой, мыналар ғана бар екен. Мыналарды мына сосиска мен мынаны қосып жейін. Шайды алу керек. Жеп алайын. Су бар екен, су ішіп алайын. 2 рет су ішіп алайын, а то шөлім қанбай қалады. Міне тағы да алдым. Ой. Кешіріңіздер. Не болды? Кеттім. Кеттім. Қазір сабаққа кешігемін. Айтпақшы, мен бүгін жаңа мектепке барам ғой. Мә, бір қорқып тұрмын. Жарайды, кеттім. Мен келдім. Фу, сасығын-ай. Ха-ха-ха, біздің сыныпқа неғып келдің? Бұл жерде тек байлар оқиды ғой. Соны айтамын ғой. Иә, сен қарасай, очкариксің, бетінде безеу-безеу, және киімінің стилі пошел жаман. Ха-ха-ха, ха-ха-ха. Фу, сасығын-ай. Маған жоламайықшы. Кетші бар. Бұл негізін мен бұл сыныпқа жаңадан келдім. Мына балалар неғып күліп жатыр? Әй, не болды сендерге? Ой. Қане, отыр орнына. Тез-тез. Ал бүгінгі сабағымыз қарап тұрыңдар, осы жерде, дәл осы жерде болады. Уф, бір мынау келді ғой, соны айтам. Уф, ары жүріңдерші, мынаның қасына отырғым келмейді. Ал балалар, қоңырау аяқталды, осы мәтінді үйге жазып келесіңдер. Не болды сендерге? А, ештеңке, ештеңке. Жарайды, кеттім. У, сасық, сасық, кетіп бар біздің сыныптан, сасық. Фу, фу. Мә, бір лақтырмаңдаршы, мен сендерге не істедім? Сен бізге ұнамайсың. Кет біздің сыныптан. Бұл жерде тек байлар оқиды. Байлар оқиды демене мен келмеуім керек па? Мен өз біліміммен түскем. Ендеше түсе қайтейік ал. Сен бәрібір өзгермейсің. Сен өскенде сендерден де әдемі болып кететін шығармын. Кім біледі? Ха-ха-ха. Мә, әдемі боласың, ұқтың ба? Уф, бір апайдан сұранып алып кетпесем. Ха-ха-ха, кетіп қалып. Жылауық. Соны айтам. Апай, ал не болды? Мен неге бара берсем бола ма? Ана үйге. Шұғыл шаруаларым шығып қалып еді. Жарайды, бар. Мә, тезірек өзгерсем ғой. Мынау не тағы? Мынау не? Сыртында не деп жазып тұр? Егер бір жерге жазсаң, сенің алдына дәл түседі. Вау, күшті ғой! Ендеше, қазір үйге кіріп алайын. Как раз лучше удаляет неприятные запахи. Попробуйте новый Персил гель. Тамағымды кейін жеймін. Ал, кеттік тезірек. Бөлмеме кірдім. Енді қазір бір мынаны ала салайын. Жоқ, жарайды, мыналарды шаша салайыншы, кейін жинаймын. Маған ана қобдишадан көп ақша шығар. Ал енді көрейік. Ал. Сандо. Ё-моё, мынау шынымен емес па? Ендеше, өзгеруге уақыт бар. Көзімнің де нетуім керек. Ес, осы қаламды қаттырақ жақсы көрем. Енді бұнымен өзгере аламын. Мына ақшамен, көп ақша ғой, шашымды да өзгертемін, киімдер де аламын. Ендеше, сумкамды босатып, торговый центрлерге барып келу керек. Кеттім. Достар, сіздерге ұнады деп ойлаймын. Ұнаса, лайк басып, тіркеліп, комментария жазуды ұмытпаңыздар. И бұл серияның жалғасын ертең шығарамын. Сау болыңыздар!